Жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Тізгінде Дастан Мүрсәлім. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Павлодар облысына жұмыс сапарымен барды. Мемлекет басшысы алдымен Екібастұз қаласында болып, жергілікті жылу электр орталығының жөндеу жұмыстарымен танысты. Жалпы 150 мыңға жуық тұрғыны бар өндірістік шаһар биыл қысқа қаншалықты дайын? Осы және өзге де мәселелер жайлы әріптесім Дамир Берікұлы баяндап береді. Өткен жылдың 27-ші қарашасы 150 мыңға жуық халқы бар Екібастұз қаласында жылу құбыры жарылып 150-ден астам үй жылусыз қалды. Міне сол қиын қыстау кезеңде шыдамдылық танытып азаматтық белсенділік көрсеткен жергілікті халыққа президент алғыс айтты. Өткен қыс оңай болған жоқ, бәрін көрдік, бәрін түсініп жатырмын. Дегенмен бәріміз бір ұлт, бір ел болып бірге болуымыз керек. Қалған тұрғындары осы қиын жағдайда сабырлықты танытып, шыдамдықты көрсетіп, үлкен азаматтықты, позицияны көзқарасын танытты. Сондықтан баршаңызға ризашылығымды білдіремін. Аталған апаттан кейін жылу электр орталығында қазандықтар жөндеуле бастады. Жаппай жөндеу жұмыстарына жұмысшылар жаз шыға сала кіріскен. Қазір орталықта 10 қазандық қалыпқа келтіріліп жатыр. Ал оған жүздеген жұмысшы тартылған. Дегенмен тұрғындар әлі де алаңдаулы. Қазіргі уақытта жұмыстар жүргізіліп жатыр енді. Көріп отырмыз, өзіміз де бақылаймыз, барып жүрміз, көріп жүрміз. Бірақ аяқталатын уақыты әлі шын айтқанда ойымдап отырмыз. Енді сізге енді сұрап отырғанымыз, өзіңіз қарамағыңызға, бақылауыңыз қалсаңыз деген. Бұл жұмыс жеке бақылауымда болады? Иә, иә. Не болса да. Өте маңызды жұмыс енді. Президентпен кездескен тұрғындар қаладағы басқа да мәселелерді көтерді. Мысалы, өндірістік шаһарды абаттандырып, әлеуметтік нысандар салу қажет. Орынды сауал. Жалпы Екібастұз өте керемет қала. Мен өзім жақсы көремін қаланы. Бұл қаланы абаттандыру керек. Қамтамасыз ету керек міндетті түрде. Сондықтан осындай тапсырманы мен әкімге беріп жатырмын. Түйткілдердің бәрін міндетті түрде шешу керек. Екібастұз жылу электр орталығына қайта оралсақ, нысан өткен ғасырдың 50-ші жылдары салыныпты. Сол кезде тартылған құбырлар да әбден ескірген. Былтырғы жағдайдан кейін мамандар оларды толық тексеріп шыққан. Нәтижесінде көнерген желілер гидравликалық қысымға шыдамай жүздеген жерден жарылып кеткен. Әкімдіктегілердің сөзінше содан бері 60 шақырымнан астам қалаішілік құбыр ауыстырылған. Енді жылу магистральдары жаңартылып жатыр. Такой масштабной реконструкции в Екібастұзе никогда не проводили. Екібастұзда мұндай ауқымды жаңғырту жұмыстары бұрын-соңды болмаған. Сондықтан биылғы жылыту маусымына толық дайындықпен кіреміз деп нық сенімен айта аламын. Бірақ біз мұнымен тоқтап қалмаймыз. Келесі жылы да 9 миллиард теңге бөліп қалған құбырларды жөндейміз. Тозығы жеткен қазандықтарды толық жөндеу үшін үкіметтен 7,5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Қазір қалыпқа келтіру жұмыстары шамамен 60%-ға орындалыпты. Мердігер компания күзге дейін үлгереміз дейді. Президент жағдай жіті бақылауда болатынын ескертті. Әрі жауаптыларға жөндеу жұмыстарын сапалы және уақытылы аяқтауды тапсырды. Шет болу керек қой. Тиісті қаражатты бөліп жатырмыз, беріп жатырмыз. Енді жоспарлардың бәрін міндетті түрде іске асырамыз. Айта кетейін, жылу электр орталығындағы 10 қазандықтың 5-і биыл мемлекет меншігіне өтті. Себебі нысанға иелік етіп отырған жеке компаниядан қайыр болмады. Жалпы Қазақстанда осындай жылу орталықтары орташа есеппен 66%-ға тозған. Кейбірінде бұл көрсеткіш тіпті 80-нен асып 90%-ке дейін жетеді. Екібастұздағы сапарында мемлекет басшысы елдегі экономикалық шешімдерге көңілі толмайтынын жеткізді. Оның ішінде осы энергетика саласы да бар. Сол үшін биыл қыркүйек айында президенттің халыққа жолдауы осы тақырыпқа арналмақ. Дамир Берікұлы, Айдос Меделбек, Бақытбек Нұртаев, президент телерадио кешенінің көмегімен Павлодар облысынан. Мемлекет басшысы түс ауа облыс орталығы Павлодар қаласына ат басын бұрды. Президент онда өндірістік және әлеуметтік нысандарды аралап, жергілікті әкімнің есебін тыңдады. Кәсіпкерлермен кездесіп, жалынды жастарды жігерлендірді. Павлодарда президент тауар өндірушілермен кездесті. Жергілікті өнімдер көрмесіне тамақ және қайта өңдеу, ауыл шаруашылығы, металлургия, машина жасау, құрылыс индустриясы, мұнай химиясы және фармацевтика салаларындағы кәсіпорындар қатысты. Қасым-Жомарт Тоқаев көрмені аралап, кәсіпкерлермен әңгімелесті. Помогает там правительство? Есть вопросы? Молчание.
Есть. Отрабатываем? Есть. Отрабатываем постоянно на связи. Вот надо собрать все вопросы. Всех хорошо. Наверняка есть вопросы. Да. Наверняка. И надо эти вопросы решать. Павлодарда жалпы ірі өндіріс ошақтары көп. Солардың бірі құрылыс заттарын шығаратын зауыт. Мұнда үй салуға қажетті материалдың барлығы өндіріледі. Өнімдермен өңірде толық қамтамасыз етіп отыр. Енді кәсіпорын мемлекеттік бағдарлама аясында тұрғын үй құрылысына да атсалыспақ. Сапар барысында президент аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуы жайлы Павлодар облыс әкімінің есебін тыңдады. Асайын Байхановтың баяндауынша, бірінші жарты жылдықта өңірге 344 миллиард теңге инвестиция тартылған. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 30% артық. Павлодар облысында ауқымды жұмыс инвестициялық жоба анықталған. Жалпы сомасы 2,1 миллион теңгеге. Нәтижесінде 9 мыңнан астам жұмыс орны ашылу көзделген. Президент мұнан соң жергілікті колледждердің біріне барды. Оқу орны ақпараттық технологиялар бағытында білім береді. Мұнда жыл сайын 800-ден астам жас өспірім тәлім алады. Колледж қабырғасында IT хаб жұмыс істейді. Ол арқылы студенттер оқып жүріп ақ өз мамандығы бойынша жұмыс істеп табыс табуға мүмкіндік алған. Мемлекет басшысы мұнда Павлодар облысының креативті жастарымен кездесті. Олар өздерінің жетістіктерімен бөлісіп жоспарларын жеткізді. Жалпы алдағы уақытта біздің жоспарларымыз орасан, еліміздің білім саласындағы IT жобаларының барынша жоғары деңгейде дамуына үлес қосқымыз келеді. Көріп тұрғаныңыздай, Павлодар өңірінің жастары өте шығармашыл, өте креативті. Кешегі қаныштар мен әлкей марғұландар туған бұл өлкеден әлі талай тарихи тұлға, талай ғалым шығады деп біліңіз. Иә, шығады. Бұл мәселе бойынша ешқандай күмән жоқ. Жаңа біз пікір алмастық, шын мәнінде Баянауылдан жалпы Павлодар облысынан қаншама ғылым адамдар шықты. Сондықтан жалғасы болады. Баршаңызға табыс тілеймін. Ертіс өңірінде медицина саласы да қарқынды дамып келеді. Мәселен, Павлодардағы көз орталығында тек қазақстандықтар ғана емес, жақын шетел азаматтары да келіп ем алады. Емхана дәрігерлері ай сайын 1000-ға жуық науқасты қабылдап, 200-ге тарта операция жасайды. Клиника қызметкерлерімен әңгімелесу барысында мемлекет басшысы өңірлерде осындай жоғары технологиялық медицина мекемелерінің ашылуы өте маңызды екенін атап өтті. Сапар соңында президент Қасым Жомарт Тоқаев облыс әкіміне аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына бағытталған іс-шараларды уақытында атқарып, инвестор тарту, жұмыс орындарын ашу және халықтың әл-ауқатын арттыру секілді маңызды міндеттерді жүйелі жүзеге асыру тапсырды. Дамир Берікұлы, Айдос Меделбеков, Бақытбек Нұртаев, президент телерадио кешенінің көмегімен Павлодардан. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі комиссияның отырысын өткізді. Жиында мемлекеттік комиссияның ғылыми және баспа қызметінің нәтижелері қаралды. Архивтердегі зерттеулерден жиналған материалдар зерделенді. Электрондық порталдың жұмысы туралы ақпарат берілді. Сондай-ақ өңірлік комиссиялардың жұмысы туралы есеп тыңдалып, олардың ғылыми жинақтарын дайындау жөніндегі жобалардың іске асырылу барысы қаралды. Жиында мемлекеттік комиссия мүшелері архивтерде жүргізілген зерттеу жұмыстары барысында табылған жазушы әрі ақын Жүсіпбек Аймауытов жазды делінген «Әзір өлмеймін» шығармасын таныстырды. Ол президент архивінің ғылыми іздестіру жұмыстары кезінде табылған болатын. Аталған шығарманы филологтар мен әдебиеттанушылар тағы да зерттейтін болады. Отырыс қорытындысы бойынша ғылыми зерттеу қызметін жалғастырып, өңірлік комиссиялар жинаған мәліметтерді шығаруды жүйелендіру және жабық қорлардың материалдарын цифрландыру мен құпиясыздандыру жөніндегі жұмысты қамтамасыз етуге бағытталған тапсырмалар берілді. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен былтырғы жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін әкелінген көліктерді 5 жыл ішінде заңдастыруға болады. Бірақ ол үшін қазір уақытша тіркеуге қою керек. Сондай-ақ бұрын заңдастыруға құжаты тапсырылған мен өтініші кері қайтарылған көліктер де осы шараның шарапатын көре алады. Бүгінге дейін 9 мыңнан астам темір тұлпар уақытша тіркеуге алынды. Толығырақ тілші Нұрқанат Қанапия баяндайды. Қорғалжындық Аиданың ресейлік тіркеуде тұрған темір тұлпарды мініп жүргені 2 жылға жуықтады. Алайда ауыл арасында аяқ артуға алған бұл көлікті заңдастыру қиын болып тұр. Бойжеткен былтырдан бері көліктің көрші елдегі қожайын іздестіруде. 1-ші шілдеде заңдастыруға берілген мерзім аяқталды. Дегенмен бүгін Аида көлігін 5 жыл уақытша тіркеуге қойып, іздеуді жалғастырмақ. Мен өз Қорғалжын ауданынан Астанаға келгенше дейін мені жолда 2 рет, 3 рет тоқтатқан болды. Ондай жағдайлар. Өйткені жаңа номерді қарайды, планшеттерінен номерді қарайды, жаңа сұрақ қояды, легализация неге өтпей жүрсін, себебі не. Өйткені жүрмей қояды, жүргізбейді, заң шықты, легализация өту керек, оған болмаса, жаңа машинаны не запчастармен сатасың, не жүрмейсің.
Өзгеріс Евразиялық экономикалық одақ елдерінен былтыр 1-ші қыркүйекке дейін әкелінген көліктерге қатысты. 5 жылға дейін уақытша тіркеуге болады. Мамандардың айтуынша, тіркеу мерзімін ұзартудың бірнеше себебі бар. Кейде көліктің иесін табу мүмкін емес, кейде қаржылық ұйымда кепілде тұрады. Мәселе түрлі деңгейде бірнеше мәрте көтерілді. Қазақстан азаматы Ресейге барып, регистрациядан шешейін десе, МВД оларға жаңағы Ресей Федерациясынан айтады, сізде арестте тұр немесе залогта тұр. Оны төленгеннен кейін шеше аласыз деп. Одан кейін жаңағы біздің Қазақстан азаматы сол бірінші хозяйына барып жүгінеді. Сол кісілер мынандай ситуациялар болып отыр. Кейде айтады, мен залогымды немесе арестімді төлеп бер, мен саған жаңағы шеш беремін деп автокөлімді. 1-ші шілдеге дейін заңдастыруға құжаты тапсырылғанымен заңдастырылмаған көліктер де уақытша тіркеуге қойылады. Қазақстандағы қожайыны осы мерзімде құжатын реттеуі тиіс. Бұл уақытта көлік шекарадан аспайды. Егер мәселе шешілмесе, 5 жылдан кейін ел аумағынан шығарылады. Аталған проблеманы шешу барысында министрлік басқа да органдармен бірлесіп, аталған көліктерді уақытша тіркеуге қоюға бел буды. Аталған норма 17-ші шілдеден бастап өз күшіне енді. 17-ші шілдеден бастап біз бүгінгі таңға дейін 9 мыңнан астам көлік құралын уақытша есепке қойдық. Оның ішінде 18 мың көлік құралы нақты қазақстандық есепке тұрды. Соның ішінде 16 мыңнан астам автоконструкторлар тіркелді. Тіркелген көліктердің басым бөлігі Ресей мен Армениядан әкелінген. Сондай-ақ бүгінде былтырғы 1-ші қыркүйектен кейін жеткізілген көліктерге де қатысты мәселе туындап жатыр. 1-ші қыркүйектен кейін келген көлік құралдары бүгінгі таңда қарастырылып жатқан жоқ тіркеу бойынша. Өйткені ол азаматтардың көбісі енді көлік құралдарын тіркеуге жатпайтындығы туралы ескертілген болатын. Және де 1-ші қыркүйектен кейін әкелінген көлік құралдарына жалпы ереже бойынша әрине көлік құралдарын тіркеуге болады. Ол яғни утилизациялық алым төлеу керек, бастапқы тіркеуін төлеу керек. Яғни егер де көлік құралыңыз тіркелмеген жағдайда, сіз тек қана жол жүру ережесіне қатыса алмайсыз. Мамандардың сөзіне сүйенсек, 1-ші қыркүйектен бері ел аумағына енген көліктердің барлығы сайман ретінде кіргізілген. Ол көліктер автоконструктор ретінде тіркеуге қойылады. Бірақ ел аумағынан шығуға немесе басқа адамға сатуға рұқсат жоқ. Нұрқанат Қанапия, Асхат Қарақойшиев, хабар 24. 1 литр бензин 16 мың теңге. Солтүстік Қазақстан облысында орман шаруашылығының қызметкерлері АИ-92 жанармайын осындай бағамен сатып алмақ болған. Мемлекеттік сатып алу порталына жарияланған қымбат лотты сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мамандары анықтады. Осыған ұқсас дерек Айыртау ауданында да тіркелді. Онда білім бөлімі бір жылыту қазандығына бақандай 30 миллион теңге бөліп жіберген. Асыра бағаланған байқаулар жойылды. Жемқорлықтың алдын алу шараларының арқасында 1,4 миллиард теңге үнемделді. Біз түсініктеме алу барысында олар жаңағы механикалық қателіктер жібердік деп түсіндіре беретін болады. Ал егер де сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметімен олардың алдын ала мемлекеттік бюджеттік қаражатты жымқыру дерегі дәлелденетін болса, әрине қылмыстық жазаға тартылатын болады. Енді шартарапты шарлап қайтайық. Жақында ғана ақштың несие беру рейтингі төмендеді. Қор нарығы осыдан кейін енді есін жинай бастағанда Moody's халықаралық агенттігі жергілікті банктердің несие алу мүмкіндігін төмендетіп тастады. Еуропалық қаржы мекемелері де қымбатшылық кесірінен миллиардтаған еуродан қағылды. Ал Қытай экономикасы инфляция емес, керісінше дефляцияға тап болып, жұмыссыздық мәселесін ушықтыруы мүмкін. Америкалық 10 банктің несие рейтингі төмендеді. Бұл шағын және орта қаржы мекемелері. Ол Moody's халықаралық рейтинг агенттігінің берген бағасы. Алдағы уақытта ақштағы тағы бірнешері банктің де осындай қиындыққа тап болуы ғажап емес. Халықаралық агенттік қазір олардың несие алу мүмкіндігін тексеріп жатыр. Сарапшылар мұның бірнеше себебі барын айтады. Бұл қаржыландыруға қатысты қиындықтар, капитал аздығы және коммерциялық жылжымайтын мүлікке байланысты қауіп-қатерлер. Бұған дейін Fitch агенттігі де ақштың несие рейтингін төмен деткен еді. Америкалықтар 1994 жылдан бері бұл сатыда ең жоғары орынды сақтап келген болатын. Көрсеткіштің төмендеуіне пайыздық мөлшерлеменің өсуі, мемлекеттік қарыздың ұлғаюы және бюджет тапшылығы секілді факторлар әсер еткен.
Италия банктерінің де жағдайы мәз емес. Қазір Еуропада инфляция өршіп тұр. Оны тежеу үшін орталық банктер пайыздық мөлшерлемені көтеруде. Италияда да осындай болды. Бұдан жергілікті банктердің табысы айтарлықтай артқан. Бірақ осыдан кейін билік бұл мекемелердің үстеме пайдасына 40% салық салды. Салдарынан олар 10 миллиард еуродан қағылған. Үкімет салықтан түскен ақшаны несиесі көп үй шаруашылықтар мен кәсіпорындарға көмекке жаратпақ. Еуропа елдері инфляциямен арпалысып жатса, Қытай экономикасы керісінше дефляцияға тап болды. Шілдеде азық-түлік 2% арзандаған, ал қызмет көрсету құны керісінше өскен. Бұл сұраныстың төмен екенін білдіреді. Мұның экономикаға салдары ауыр болуы мүмкін. Өйткені жергілікті компанияларға өндіріс көлемін азайтуға тура келеді. Ал ондай жағдайда басшылар лашсыз жұмысшылар санын қысқартуға мәжбүр болады. Демек, жұмыссыздар көбейеді деген сөз. Шығысымыздағы көрші елде онсыз да екі қолға бір күрек таппай жүргендер жетерлік. Коронавирусқа қатысты шектеулер алынып тасталғаннан кейін тұрғындардың сатып алу қабілеті қалпына келе қоймаған. Билік пайыздық мөлшерлемені өзгертіп, жекеменшік секторға қосымша қолдау көрсеткеннің өзінде де жағдай оңалмады. Сарапшылар дефляцияға осы себеп болғанын айтады. Бүгін Францияның Витсенхайм қаласындағы мүгедектігі бар адамдарға арналған қонақ үйден өрт шығып, 11 адам қаза тапты. Жергілікті префектура өкілінің мәлімдеуінше, осы өрттен кейін олар байланысқа шықпаған. Мүмкіндігі шектеулі жандар өздігінен жүріп тұра алмайды. Сондықтан жергілікті билік бұл азаматтарды қаза болғандардың тізіміне қосты. Құтқарушылар 17 адамды оттың ортасынан шығарып үлгерді. Италияның Лампедуза аралының жағалауында босқындар мінген қайық суға батты. Кеме апатынан 41 мигрант опат болды. Тек 4-теуі ғана аман қалған. Олардың айтуынша, қайық Тунистегі Сфакс қаласынан шыққан. Жол жөнекей тулаған толқын кемені төңкеріп тастаған. Осыған дейін Лампедуза аралының маңында мигранттар мінген екі қайық апатқа ұшыраған еді. Енді өзімізге оралайық. Қостанай облысында соңғы 1-2 күнде 3 адам суға кетті. Қайғылы оқиғаның екеуі облыс орталығының аумағында болды. Бірінде ер адам шомылуға жабдықталмаған жерде суға батқан. Екіншісінде 52 жасар қала тұрғыны басын катамаранға соғып, ешшімай өзен түбіне кеткен. Оның ішімдік ішкені анықталды. Ал Бейімбет Майлин ауданында балық аулауға шыққан зейнеткерді әлі күнге іздеп жатыр. Куәгерлердің айтуынша, ер адамның қайығы аударылып, судан шыға алмай қалған. Үстінде құтқару күртешесі де болмапты. Жедел құтқару жасағымен 12 километр жағалау мен 2500 шаршы метр судың түбі зерттелді. Судың қолайсыздығынан және де көрінбеуінен байланысты құтқару жұмыстары күрделенуде. Бүгінгі күні 6 құтқарушы мен 1 бірлік КамАЗ және де 1 жүзу құралы жұмыс істеуде. Көкшетаудағы қылшақты өзені ластанып барады. Шаһардың дәл ортасынан өтетін өзеннің суы тартылып, бетін балдыр басқан. Қазір су арнасын тазалау жұмыстары басталды. Биыл қылшақтының 1 шақырымы қоқыстан арылып, маңы абаттандырылады. Көкшенің көркін айналған қылшақтының қазіргі түрі осындай. Айналасын қамыс басып, мөлдір суы балдыр шөптен көрінбейді. Запахы отвратительный. Өзеннің борсыған иісі үйге дейін кіреді. Жағалауында жүріп демалу мүмкін емес. Жалпы осы жер өте көрікті, бірақ өзен бәрін бұзып тұр. Находится почти в центре города. Өзен қаланың қақ ортасынан ағады. Жағалауында үйлер салынып жатыр, мектеп бар. Сондықтан тазалап тұру қажет. Жауаптылар қайда қарап отырғандарын түсінбеймін. Ал қалалық әкімдіктегілер болса, өзенді айына бірнеше рет тазалаймыз деп отыр. Яғни түрлі экологиялық акция мен сенбіліктер аясында қомақты көлемде қоқыс жиналады. Вывезли порядка 3000. Арнайы ұйымдастырылған сенбіліктер аясында өзеннен 3000 текше метр қоқыс шығарылды. Қайықтар мен судың бетіндегі балдырлар мен қамыстарды да тазаладық. Осындай жұмыстар айына кемінде 2 рет өтеді. Ағымдағы тазартудан бөлек былтырдан бері күрделі тазалау жұмыстары қолға алынған. Оған облыс қазынасынан қомақты қаржы қарастырылады. Бірақ атқарылған жұмыс көңіл көншітпейді дейді тұрғындар. Жалпы қылшақты өзенін тазалау кезең-кезегімен жүргізілуде. Мысалға өзеннің мына бөлігі былтырғана тазаланып, маңы абаттандырылған болатын. Оған жергілікті қазынадан 800 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Бірақ бір жыл өтпей өзен маңындағы ағаштар қурап, өзеннің бетін қайта
балдыр басқан. Былтыр өзеннің 880 метрі тазаланса, биылғы меже 1 шақырым болады. Ал өзеннің тез ластануының бірнеше себебі бар. Загрязняется в первую очередь это. Өзеннің ластануына еріген қар және жаңбыр сулары әсер етеді. Себебі қалада жаңбыр суының кәріз жүйесі қарастырылмаған. Барлық су осы өзенге ағады. Қазір өзеннің тағы бір бөлігін тазартып жатырмыз. Абаттандыру жұмыстарынан кейін өзен қалалық әкімдіктің қарамағына өтеді. Қылшақтың тазартуға биыл қазынадан тағы 635 миллион теңге бөлінді. Белгіленген жұмыстар келер жылы аяқталады, бірақ оның толық тазарып кететініне ешкім кепілдік бере алмайды. Ал көкшетаулықтар өзен тартылып, түбі қалдық суға айналып кетеме деп қауіптеніп отыр. Абзал Азаматұлы, Виктор Полянный, Көкшетаудан, Хабар 24.